Қайырлы күн, сиқырлы тағам каналыма қош келдіңіздер. Сендермен мен Дана. Бүгін біздер мынадай өте дәмді горшочектің ішіндегі ет немесе картоп дайындаймыз. Әдетте қажетті ингредиенттеріміздің мөлшерін описанияға жазып кетемін. Бірінші қамырын дайындап алайық. Ол үшін ұн, тұз, май және суды құйып бір-бірімен араластырып, жұмсақ етіп қамыр басамыз. Қамырды қоя тұрып салмасын дайындайық. Өте қолжетімді қарапайым ингредиенттерден дайындалады. Яғни фарш немесе ет алуыңызға болады. Картоп, пияз және сарымсақ, сонымен қоса дәмдеушілер қосамыз. Картопымызды уақтап турап, мен 2 тысқа бөліп салып алдым. Қызым ет жемейтін болғандықтан, қызыма бөлек картоптан дайындадым. Яғни етсіз горшочектің ішіне картоп, пияз, сарымсақ, дәмдеушілер қостым, яғни бұрыш. Ал етпен дайындалатын горшочекқа тап солай тек фарш қостым. Соның барлығын араластырып қоямыз. Салмамыз дайын. Видеомды алғаш көріп отырған болсаңыз, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыз. Менде әлі де көптеген рецепттер, видеолар бар. Және жаңа рецепттерді өткізіп алмас үшін колокольчик басып кетуді ұмытпаңыз. Рахмет. Осы ингредиенттерімізден 4 горшочек шығады. Дайын қамырымызды алып, 4 бөлікке бөлеміз. Және әр бөліктерден құрттай етіп тағы 4 кесінді алып қаламыз. Яғни әдемілеу үшін. Бір дөңгелек қамырымызды алып, жақсылап жайып аламыз. Қатты жұқа қылмаймыз. Шұңғыл шағын тарелка немесе касеге қамырымызды салып, оның ішіне салмамызды салып, әдемілеп түйеміз. Және төңкеріп, оның үстіне жаңағы кішкене қамырымызды алып, содан горшочектің қақпағын жасаймыз. Жаңағыдай қылып, етсіз салмамызды да тап солай салып түйеміз. Осылай қылып барлық горшочектарымызды дайындап аламыз. Пешімізді алдын ала қосып қыздырып аламыз. Противнімізді майлап, горшочектарымызды салып, үстіне бір жұмыртқа жарып, үстіне жағамыз. Әдемілік үшін үстіне кунжут себеміз. Оны мен видеоға түсіруге ұмытып кетіппін.
180 градуста 40 минут пісіріп аламыз. Сіз өзіңіздің духовкаңызға қарайсыз. Түскі асқа да, кешкі асқа да дайындауға болатын өте қарапайым ингредиенттерден дайындалатын өте дәмді, керемет ыссы тағамымыз дайын. Мінекей әдемі ыдысымызға салып, горшочогымыздың бетін ашып, ішіне құрттай кусок май салуыңызға болады, немесе фаршыңызға дайындар алдында азын шоғын су қоссаңыз да сочный болып шығады. Мінекей етсіз горшочогымызды тап осылай етіп, қақпағын кесіп ашып, дайындап дастарханымызға қоямыз. Осы рецептпен дайындап көріңіз, сізге де ұнайтынына сенімдімін. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Астарың дәмді болсын.